Азыр көрейік қандай дәмдеуіштер тастап жатқан. Сейчас мы посмотрим, какие прикормки. Вот такая поклевка. Сазан. Обед дайындап отырмыз. Жарысқа қатысушыларға. Ушат қазылып отырмыз. Готовим обед для участников соревнований. КПМ. Полевой. Костерчик, ушак. До встречи, господа. Төртеу емес пе? Төрт сазан, да? Төрт сазан, карась. Вот старейший тоже. Наш участник соревнований Евгений тоже готовит свои снасти. Адреналиннің арқасында балықшының кетіп баратқан жерін қараңыздар. Смотрите, какой адреналин у рыбаков. Хочет поймать большую рыбу, когда идет на заброс, на дальний заброс идет. Есть почин! Есть почин! Ой, молодец. Рахымжанның ұстаған карасы салмағы 310 грамм. 310 граммов. Ал, аппалық, ең үлкен балық, қармағыма шап балық. Сондай болсын, жігіттер бәрінің қолдарың жүрсін. Аумин. Бірінші орынды егеледі. Жарысқа қатысушының бір спортсмен, тоже участник. Бека деген бауырымыз. Жарысқа қатысушыларға қандай тілек бересіз? Бәріне сәттілік, өзіміз жейміз. Жарысқа қатысушыларға болельщик болып келіп отыр біздің анамыз Шымкенттен. Жарысқа қатысушыларға тілегіңізді айтып жіберіңіз. Жарысқа қатысушыларға тілегім бүгінгі күндерің сәтті болсын, қызықты өтсін, денелері сау болсын, тынығып демалып келіп жарыс ұйымдастырып жатсыңдар. Күндерің қызықты өтсін. Рахмет, сіздерді қызықты өткізіңіздер.